Ауылдық жерді ашылған балабақшалар үкіметтің көмегіне мұқтаж. Бірден Іле ауданын аттанайық. Жұма бақшаның тағдыры қыл үстінде дейді. Бүгін бақшаны жауып кете аласыз. Кете алам. Жабылмайды. Жоқ, олай айтпаңыздар. Бірақ моментте алып балабақшаларды жаба салайық десек, біздің алдымызда отырған қаншама балалар бар. Өте ғой, тамаққа өтіңдер. Қарызға да кіріп кетті, аренда деген қымбат. Субсидия туралы президентіміздің жарлықтары бар. 381-ші бұйрықпенен конкурс әрбір квартал сайын болу керек. Мемлекеттік тапсырыс орындалмауда. Облыста мысалы немқұрай қарайды. 70 бала ертең үйінде қалады, далада қалады. Мұндай жағдайда не істеу керек? Түсінген жоқпын, қандай қаржы кедергі? Қаражаттың бәрі белгілі. Бақшаға 76 миллиард кетеді. Сейсенбі күні КТК-да.